Ұшақ апатынан аман қалғандардың бірі алматылық кәсіпкер Аслан Назаралиев. Ол Нұр-Сұлтан қаласында бір күндік жұмыс сапарымен жолға шыққан екен. Ұшақ орнынан қозғалған соң бір минуттан кейін ақ дірілдеп шайқала бастады, дейді Аслан. Соған қарамастан ұшақ жылдамдығын күшейте берген. Оның көз алдында 14 қатар опырылып түскен. Көрі жарығы бар жолаушы 15-ші қатарда отырған. Ары қарай қалай болғанын Асланның өз аузынан естісек. Бір уақытта қатты сіркілдеп, дірілдеп, сол кезде мен соткамды қалтама салып телефонымда белімді қатты тартып, қазір құлауға дайындалдым, шыны керек. Бір ғана ойыма келген сол бала шағам не істейді деген ой келді. Өйткені қатты соған уайымдадым. Екі қызым бар, келіншегім бар. Сол арқылы қатты уайымдап, бірақ өзімді жинақ ұстай бастадым. Өйткені құлайтынын уже сездім. Өйткені соны көтеріп сосын барып төмен қарай иіліп жерге қарай құлады ғой самолет. Мен сол кезде ең соңын көргенім, алдындағы 14-ші қатарда отырған кісі, сол жақта отырған кісінің бәрін басып қалды. Мен 15 қатарда отырдым. Енді удар қатты болды, мен жаңа құлағымда наушник, көзімде очки бәрі ұшып кетті, қай жаққа ұшып кеткенін білмеймін оның бәрі.